Бұдан бөлек Өскеменде Маңғыстау облысының суретшілері мен қолөнер шеберлерінің көрме жәрмеңкесі өтті. Шара аясында 30-дан астам шебердің туындылары көпшілік назарына ұсынылды. Ресми ашылу салтанатына Шығыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары Ербол Нұрғалиев қатысты. Көрме ұлттық құндылықтарды насихаттап, мәдени мұраны жаңғыртуды мақсат етеді. Маңғыстаулық сәнгерлер мен зергерлер Қызыл кілемде өз бұйымдарының көрсетілімін өткізді. Біз мынау батыстан шығысқа қарай бүгін сәтті күні ұлы көш келіп жатыр. Көштің құрамы біздің мынау маңғыстаулық қолөнершілер, зергерлер және суретшілерден құралады. Қазіргі таңда осы 30-ның үстіндегі біздің шеберлер мен суретшілердің, зергерлердің бұйымдары мына өскемендіктерге ұсынылатын болады. Біз бұлында келуге мақсатымыз жалпы қазіргі таңда креативті индустрия дейтін бағыт бар. Сол креативті индустрияны дамыту мақсатында біздің қолөнершілерді мынау шығыста жатқан туыстарға таныту мақсатында осы мақсатта жалпы біздің өнерімізді маңғыстаулық қолөнершілердің бұйымдарын насихаттау мақсатында мынау Өскемен қаласына келіп жатырмыз. Шара аясында көрермен қауым маңғыстаулық шеберлердің бұйымдарын тамашалап қана қоймай, өздеріне ұнағанын сатып алды. Жәрменкеге арнайы келген қонақтардың қатарында бүркітші қыз Айшолпан да бар. Біз осы көрмені жәрменкеге келдік. Бұл жерде өте жоғарғы деңгейде әр адам өзінің суреті мен қолөнерлерін тігіп көрсетіп жатыр. Соның бірі естелік ретінде өзім осы шапан алдым. Көрмеде танымал тәрбие сән үйі ұлттық киімдерді заманауи нақышта ұсынып, көпшіліктің қызығушылығын оятты. Қымбатты өскемендіктер, қадірлі өр алтайлықтар, сіздерге бүгін киелі Маңғыстаудың 362 әулиелі жерінен ұлттық дәстүрімізді, киімдерімізді, құндылықтарымызды әкеліп, бүгін қуанып жатырмыз. Бүгін тек қана біздер сәлемдемемізді емес, бүгін бір үлкен, бір әдемі рухани кеш болады деп ойлаймын. Себебі бізде бұл кеште тек қана киімдердің немесе ұлттық дәмнің емес, ұлттық өнердің кеші. Біздер арамызды жақындатып жатырмыз. Біз өте қуаныштымыз сіздердің ауылдарыңызда бол, осындай өнерлерімізбен бөлісіп жатқандарыңызға. Шараның мақсаты ұлттық өнерді дамыту, одан әрі жандандыру. Бұл креативті индустрияны дамыту, қолға алу және де қазақстандық отандық өзіміздің туризмді дамыту мақсатында ұйымдастырылып отырған шара. Маңғыстау төрінен қолөнер шеберлері, суретшілер және де мынау ұлттық аспаптарда күй әндерді орындайтын өнерпаздар келіп отыр. Бұл шығыс үшін көптен күткен, көптен аңсаған мереке десек те артық болмайды. Өйткені екі елдің арасындағы мәдени байланыс соңғы кездерде сиреп қалған, сондықтан қайтадан жаңғыртып осыны дамыту барысында ерекше серпін беріп отыр. Енді қолөнер шеберлерінің еңбектеріне келетін болсақ, әсіресе қолөнер шеберлерінің күміс бұйымдарын ерекше жасайды екен. Өскеменнен кейін маңғыстаулықтар Павлодар облысына аттанады. Аталған шара өңірлер арасындағы мәдени байланысты нығайтуға бағытталған. Қымбат Иманғалиева, Асхат Ордыбаев, Алтай ақпарат.